Кім мынау? Кім мынау, Қанат? Кім мынау дегеніңіз қойдың құмалағы. Атаңның басы. Немене дейді? Атаңның басы. Арқаңды қасу. Қассаң қасы, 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 қаның шықсын, қолың жетпей, жаның шықсын. Жөндеп сөйлей, Айжамал, аузыңды айырам қазір. Ұрмақшы ма сен мені? Сенікі дұрыс па, сенікі дұрыс па? Неғып дұрыс емес менікі? Не, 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 қыз? Палшының құмалақтар алдамайды, Қанат. Құмалағының әкесін аузы түскен оның палшының келді. Осы құмалақ сияқты бір күн мені лақтыра салмақшысың ғой сен, ә? Жоқ, Айжамал, сен немене сеніп тұрсың оның айтқанына? Палшыға сенемін, білесің ба? Бұл палшы алдамайды. Сол отбасымызды ойрандап жатқан бір ғой, палшының үйіне кірем да, құмалақ сұмалағын пышақ пышағын шығарам. Таныс. Добрый вечер. Здравствуйте. 100 грамм болса. Турана үшеуі ұқсап тұр екен да мына үшеуі. Ана біздің үшеуді де өстіп қамап қойып. Ей, құстар. Сендер білесіңдер ма, Абай атам не деп айтқан? Түсінесіңдер ма өзі? Абай атам айтады: біреудің көркі бар деп жақсы көрме, лапылдап көрсе қыздар нәпсі керме. Әйел жақсы болмайды көркіменен, мінезіне көз жеткізбей көңіл бөлме. Жасаулы деп, малды деп пайдан алма, кедей қыз арзан деп құмарланба. Ары бар, ақылы бар, ұяты бар, ата-ананың қызынан құр қалма деп Абай айтты ғой. Абай тыңдамадың ба, қарындасым? Абай тыңдамадың ба? Түжу. Дүние, мен саған бірдеңе айтамын, қарындасым. Дүние жина. Осы бастан дүние табасың ғой, жинай бер, жинай. Басыңнан бақтайып, астыңнан тақ кетсе, дүниең болмай қалса, болды, сол кезде мәлім болады бәрі. Теріс айналады бәрі. Естің ба, қарындасым? Түсіндің ба? Дүние жина. Түсіндің ба? Я не понимаю вас. Сен қазақша түсінбейсің ба? Не, не понимаю. Ой, ол Россиядан келдіңдер ма? Өткен көп келіп жатыр деп еді. Қош келдің. Добро пожаловать, добро пожаловать. Спасибо. Біздің Қазақстан, ой, зор ғой, дархан пейіл ғой біздікінің бәрі. Келіңдер жаным, біз тіс жүріңдер, тіс жүріңдер. Айтпаңдар, бұяқтамыз деп айтпаңдар. Тіс жүріңдер жаным. Сиясыңдар ғой, бәрің сиясың. Сыймаған үйге келіп жатыңдар. Үйде жоқ қой, үйге келіп жатыңдар. Жұмысын істей беріңіз. Добрый вечер. Добрый вечер. Can you please give me a one cocktail? Что? Cocktail. Коктейль бер дейді, коктейль бер. Хорошо. Бір коктейль айна қарым. Хорошо. Hi. Hi. Are you sad? Құдай деп айтып жүріп. Өзің жүріпсің? I'm Indian. I'm a tourist. А, туристсің ба? Е, айналайын. Қош келдіңдер. Бәрін қош келдіңдер. Өз бүгін как раз келіп жатыр екенсіңдер да. Коктейль маған жазып қоя сал, кім? Маған напишите қылып қоймақ ма? Вы понимаете? Иә, мен түсінемін ғой, бәрін түсінемін ғой мен. Ішсем бар ғой, бәрін түсінемін. Бұл индис, ағылшын, бәрін түсінемін мен. Құстарға дейін түсінемін ғой мен ішсем. Айжамал түсінбейді, мен оны түсінбеймін. Сонда недоразумение. Can we drink? А, иә, мына құстардан бұрын мына кісімен ойдақсың ба сен? Иә. Е, айналайын. Кел, ар. Қанат, тапқан қара құмалағың осы ма? Айтсай, тапқан қара құмалағың осы ма деймін? Иә, не істейсің ал? Не істейсің? Е, Айжамал, е, тентек, е, ей, көт, ұят болады, е, Айжамал, е, е, мисс Индия бол, Айжамал, е, қой, қой, е, Айжамал, е, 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 е,